Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте әдемі болып шығатын, дәмі өте ерекше бауыр тортының рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен мен сәбіз бен пиязды жеке қуырып алдым. Бұлар бізге суып тұру керек, яғни салқын күйінде қосатын боламыз. Содан кейін мен бауырды алып, блендер арқылы жақсылап езіп шықтым. Сіздер ерітартқыш арқылы езсеңіздер де болады. Езіп болғаннан кейін жеке ыдысқа салып аламыз. Содан кейін 2 жұмыртқамызды қосамыз, сүтімізді қосамыз, ұнымызды қосып, венчик арқылы араластырамыз. Ең соңында сұйық майымызды қосамыз, біркелкі масса болғанша жақсылап араластырып аламыз. Енді ыдысымызды отқа қойып қыздырамыз. Алғашқы кезде мен аздап май жақтым. Содан кейін жұқалау етіп қамырымызды салып, блинчик сияқты пісіріп аламыз. Беті сәл тесік болған кезде екінші жағына аударып пісіреміз. Екінші жағы өте тез піседі. Міне осылай барлығын пісіріп шықтым. Енді майонезімізді аламыз, барлығын жинастырамыз. Ең соңында мен бетін піскен жұмыртқамен әсемдедім. Дәмі өте ерекше, менің отбасыма 100% ұнады. Сіздер де жасап көріңіздер. Жақындарыңызды қуантыңыздар. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Тағамдар каналы.